Және бір ақпар. Жуырда ғана ана мен бала ұлттық ғылыми орталығында бастау алған өмірге үміт сыйла акциясы әлі де жалғасып жатыр. Тағдыры тәлкекке түскен мұқтаж адамдарға көмек көрсетуді көздеген шара бүгін республикалық трансфизиологиялық орталығында өткізілді. Оған парламент мәжілісінің депутаттары Серік Оспанов пен Светлана Ферхо қатысып, барша қауымды осы бастамаға үлес қосуға шақырды. Ал екі дүркін олимпиада чемпионы Илья Ильин өтіп жатқан акцияны қолдап арнайы бейне үндеу жасады. Бұл шара республикамыздың барлық облыстарында 4-ші 42-ге дейін жалғасады. Айта кету керек, елімізде 24 қан орталығы жұмыс істейді. Бұл орталықтарда өткізілетін күнделікті донация көлемі 270 мың, ал қан және қан компоненттерін әзірлеу көлемі 180 мың литр. Алайда елімізде донорлық белсенділік әлі де төмен. Әр ел өзін қамтамасыз етуге қажет донация мөлшері 1000 адамға 60-тан келсе, Қазақстанда бұл көрсеткіш 18-ге тең. Осы проблема туралы бұқаралық ақпарат құралдарында кеңінен хабарлама беріп, яғни әр құтқарылған өмір туралы, әр адамның қан тапсырған белгілі адамның сол қаны кімді құтқарғаны жөніндегі ақпаратты жиі-жиі беріп тұратын боламыз. Қазір республика бойынша осы донорлардың қатары 30 мыңға жетіп қалды, бірақ ол әлі де болса аз. Бізге кемінде дегенде 1.5 миллионға дейін донорлар жиналсақ, сонда ең керекті қанды біз тәулік бойы табатын боламыз.